Assalamu alaikum kurmetti telekörmendir. Kasiyetti Ramazan ayında ustagan orazalarınız kabul bolsun. Oraza jeñil kolçuluk bolganı men künnin ıstığı, uzaktığı, aşık olsundu her türlü sebepter kökeyimizge korkunuş saluu mümkün. Rasında da solay ma? Odan çıkar jol kaysa? Jalpı orazanı jeñil ötküzüdün täsilderin bilesiz be? Mineki kurmetti telekörmen, bugün osu suraqqa jawap izdeymiz. Studiyamızga şakırılgan kadırlı konaktarmen tanıstırıp ötsek. Belgili dintanuşu PhD doktoru Alau Adilbayev. Jäne Kazakstan Jazuvchilar Odağının müşesi akın Dauletbek Baytursunulu studiyamızga koş kelibiz. Алғаш сұрақ Алауға өзіңізге жалпы ораза тұту бізге дейінгі өткен барлық үмітке парыз болған дейді. Осы ай несімен қадірлі, несімен қасиетті? Осыдан бастасаңыз. Ал сөздің басы бисмилла деп бисмилламен бастайық. Негізінен Рамазан айы өте шарапатты да берекелі ай. Рамазан деген сөздің өзі, сөздік этимологиясын өзін алып қараған кезде Рамадан, Рамат қыздырып тұрған қатты отқа айтылады араб тілінде. Рамадан деген сол шыққан мына адамдардың мына күнәсін жойып өртеудегі сондай қызып тұрған от сияқты сондай күнәларды жоятын, жоқ қылатын сондай бір ерекше ай. Рамазан айы бірінші енді Рамазан айын екіге бөліп қарасақ болады. Рамазан айының өзінің қасиеті, әрине Рамазан айының ішінде оразаның қасиеті бөлек. Шын мәнінде Рамазан айы Kur'an түскен ай барлығымызға белгілі. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан. Кур'ан түскен ай. Кур'ан түскен ай деген жай ауызға айта салатын ай емес негізінен. Шын мәнінде Кур'анның түсуі адамзат тарихында өте үлкен төңкеріс алып келген, адамзат тарихын мүлдем басқа бағытқа бұрған, жаңа мәдениеттің, жаңа бір өркениеттің негізін қалауға себеп болған Кур'ан болған. Сондықтан да Кур'ан айы шын мәнінде қазір біз мына кемелдік принциптерін іздеп жүрміз. Қазіргі таңда көптеген адамдар түрлі тренингтер беріп жатыр, түрлі коучтар пайда болды. Барлығының мақсаты не? Адамды кемелдендіру, адамды жетілдіру, тұлғалық қасиеттерін қарап тұрсаңыз, Кур'анның бүкіл үкімдері адамды жеке тұлғалық дамыту тұрғысынан моральдық этикалық құндылықтар өте көп. Қай жағынан алып қарасаңыздар, және де ең жоғарғы деңгейде. Сондықтан бұл шарапатты ай, Кур'ан түскен ай бірінші кезекте. Және Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай, бұл ай Рамазан айы қадір түні болған ай. Ал қадір түнінің қасиетін сіздер жақсы білесіздер. Мың айдан қайырлы дейді. Біреулер есептеп айтып жатыр ғой, 83 жылға тең екен деп тұр. 83 жылға тең деп тұрған жоқ Кур'ан кәрімде. Хайру мин альфи шахр дейді. Мың айдан артық дейді. 83 жыл деп тұрған сіздердің мына пенделік түсініктеріңіз ол 83 жыл. Бір адамның ғұмырынан көп болып тұр. Бір адамның ғұмырынан қайда көп дейді. Қайда көп. Сондықтан алып тұрсаңыз, Рамазан айының өзі ерекше бір ай. Рамазан айы бір Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтқандай, Рамазан айы сабырлық ай дейді. Сабырлықтың түбі жәннат дейді. Қарап тұрсаңыз, шын мәнінде Рамазан бізді шынайылыққа тәрбиелейді. Рамазан айы шын мәнінде өзара көмектесу айы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай, шын мәнінде бұл Рамазан айында бір-бірлеріңізге көмектесіңіздер, Алланың шарапаты жауған ай дейді. Рамазан айы жәннаттың есіктері айқара ашылып, тозақтың есіктері жабылатын ай. Әрине біз жәннат, тозақ дегенде біз бұл нәрселерді ойдан құрастырып айта алмаймыз. Бұның бәрінің астарында аяттар, хадистер бар. Енді олардың бәрінің астарына үңіліп отырсақ, ұзақ уақыт кетеді. Сол үшін Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан шын мәнінде ерекше шарапатты ай. Және осы айдың ерекше қадір қасиеті бар, айтады ғой. Егер үмбетім шын мәнінде мына ораза айының қадір қасиетін білсе, жыл бойы ораза болған қалар еді. Мен сауабын айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан сауаптары өте көп ай, жәннаттың есіктері ашылатын, күнәлердің кешірілетін және сауаптардың Пайғамбарымыз айтады, шын кімде кім енді ораза айына иман келтіре отырып ұстаса, күнәлер кешіріледі. Бір ораза мен келесі жылғы ораза, келесі жылғы оразаға дейінгі күнәлердің кешірілімі дейді. Сол секілді мысалы ораза ай Рамазан айында жасалған бір жақсылықтың сауабы көп. Пайғамбар хадисінде айтады, осы айда жақсылық жасаған нәпіл құлшылығын жасаған адам парыз құлшылығымен жасағанымен тең дейді. А болса айда парыз құлшылығын өтеген адам 70 парызды өтегенмен бір дейді. Және осы айда берілген садақа өзге айда берілген садақадан абзал дейді. Бұл ай жомарттық ай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі онсыз да жомарт еді, бірақ
Рамазан айы келгенде дейді, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, жомарттығы тіптен асып кететін. Мына жел дегеніміз өзі бұлтты айдап келетін жел бар ғой. Сол бұлттан да берекетті болып кетеді дейді. Мысалы, мына қара шөлді далада жаңбырдың жауы қандай үлкен нығмет. Сол жаңбырды айдап алып келетін бұлттан да асқан жомарт болып кететін. Онсыз да қолында тік тұрғызбайтын еді, бірақ бұл айда жомарттығы асып кететін. Пайғамбарымыз айтады, бұл айда берілген садақа өзге айда берілген садақадан артық. Бұлайда жасалған умра дейді қажылықтың сауабымен тең дейді. Демек бұл ай, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады ғой, сондықтан мына Рамазан ай келіп тұрып дейді. Рамазан айында Құдайдың мейіріміне бөленіп кешірімін алмаған адамның жағдайы қандай өкінішті дейді. Әр сәтті сондай құтты берекеге толы. Ал оразаның қасиетіне келсек, оразаның қасиеті мүлдем бөлек. Мысалы, шын мәнінде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады бір хадисінде, бір күн ораза ұстаған адамға дейді, Алла Тағала 70 жыл тозақ отынан алшақ қылады дейді. Қарап тұрсаңыз, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, ораза ұстаңыздар, дендеріңіз сау болсын дейді. Қарап тұрсаңыз, ораза ұстаудың діни тұрғысынан ораза сіздерге қалқан дейді. Ораза несімен қалқан? Ораза адам иесін ұстаған адамды күнәсінен қорғайды дейді осы жерде, және ақыретте қалқан болады дейді. Өйткені қияметте шапағатшы. Сондықтан алып қарағанда оразаның, бұл оразаның бір айтып таусу шын мәнінде сол үшін Пайғамбар айтты ғой, өкінішті қандай адамның жағдайы, сондай ай келіп тұр, сол Шабан айының соңғы күні айтып тұр ғой Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ей үмбетім дейді, сондай берекелі ай алдарыңда туайын деп тұр, осы айдан ғапыл қалмаңдар. Бұл айдың осындай мың айдан артық қадір түні бар. Алла Тағала осы күндіздерін сіздерге ораза ұстауды парыз етті, мен сіздерге тарауих намазын сүннет қылдым дейді. Қарап тұрсаңыз, бұл айда тарауих намазы бар, өзге айларда бұл тарауих намазы жоқ. Ерекше нәрсе көпті ғой. Бұл айда көп. Бұл айда сәресі бар, ауызашары бар. Сәресінің кезінде, ауызашардың кезінде жасалған дұғалар кері қайтарылмайды дейді. Не деген рахым, не деген мейірім. Әрбір сәті, әрбір кезеңі сонда ерекше құлшыныспен қарайтын. Жалпы адамды бұл жеке тұрғыдан алып қарағанда, жеке тұлғалық тұрғыдан алып қарағанда, және қоғамдық тұрғыдан алып қарағанда пайдасы өте көп. Жеке тұрғыдан адамды тәрбиелесе, қоғамдық тұрғыдан өзара көмек, мына кедей байлар мен кедейлердің арасын аш бала мен тоқ бала ойнамайды, аш бала тоқ бала аш балам деп ойламайды деген секілді, мына кедейдің жарлы жақыбайдың жағдайын жақсырақ түсінетін, жыртығы жамалатын кез ғой былайша айтқанда. Жақсы. Мейірімнің оянатын сондай ерекше Алланың рахымы нөсерлеп жауып тұрған әрбір сәті сондай ай. Алла разы болсын, кең көлемде жауап бердіңіз. Енді Дәулетбек аға, мысалы мына пандемия кезіндегі екінші оразаны қарсы алып жатыр екенбіз. Былтырда тура оразаның алдында осы пандемия басталды, сонымен ораза ұсталды, бірақ былтыр тарауық оқылған жоқ, биыл оқылып жатыр Аллаға шүкір. Енді биыл қарап отырсақ, кеше ғана сағынып көріскен сияқты едік, жеті күн зулап өте шыққан екен, енді 23 күн қалды. Оны енді ол да зулап өтетін шығар. Сіз үшін биылғы Рамазан несімен ерекше болып жатыр аға? Енді биылғы Рамазанда, былтырғы Рамазанның да өзгешелігі, басқа жылдармен салыстырғанда адамдардың жүрегінде қорқыныш, көңілінде үрей осындай бір жағдайда келді. Бұның өзі екі түрлі жақтан. Біреулер үшін Рамазанды қадірлеп ораза ұстаудан гөрі кішкене тоғырақ жүрейік, иммунитетіміз күшті болсын, оразаны қоя тұр дегендей де пиғылды қалыптастырды. Өйткені енді біз елдің ішінде, халықтың ішінде жүргеннен кейін сондай бір, енді мына адамдардың арасында сондай бір нысай бар, бір пиғыл бар да. Екіншісі, Құдайдың осы індеттің өзі, осындай нәрсенің өзі Алла Тағаланың адамзат баласына жасаған бір сынақ екенін негізі ақиқатты танитындар көз жетті. Бұл бір сынақ. Сондықтан бұл сынақтан міне бір күн өмір сүрсек, бір күн Аллаға құлшылық жасауымыз керек. Бір ай өмір сүрсек, бір ай құлшылық жасауымыз керек. Бұл бізге берілген бір нығмет деп, жаңағы намазын оқып, осы тірі жүргеніне тәубе етіп, шүкіршілік етіп, оразасын ұстап, онан сайын жаңағы құлшынысын танытып атқан бір керемет ай. Осындай бір нәрсені байқаймын. Бұл екіншісі өте сауапты деп ойлаймын. Екіншісі. Ол маңдайымызға жазылған жазмыштан артық ештеңке жоқ тағдырымыздан. Сондықтан үрейленудің, қорқудың керегі жоқ. Аллаға тек қана ғибадатымызды бұрынғыдай жасай беруіміз керек болады да. Енді бұл көктем уақытысына келуіне байланысты Алла Тағаланың өзі енді мына жақтан жаңағы ауру қысып, тағы басқа жағдайлар індет болып жатқанымен, мына уақыт, ораза ұстайтын уақыт қысқа. Әзір таң атса кеш батады, өте қысқа уақытта. Тіпті қарның да ашып, шөлдеп те кетпейсің. Бұл жерде өзіңнің жаңағы ниетің болса болды да. Ниет болса болды, басқа нәрселер
оған ешқандай кедергі бола алмайды. Енді биылғы сол Рамазанның осындай өзгешелігі бар деп ойлаймын. Жақсы. Аллаға, мәселен, әлеуметтік желіде қазір қазақ тілінің жаңа сөздігі деп шығып жүр. Әзіл қалжың аралас, енді жаңа оразавр деп қойыпты, жаңа бұрыннан ораза ұстап жүргендерді оразавр деген аттанған екен. Сол сияқты бұрыннан ұстап жүрген өздеріңіз сияқты, өзіміз сияқты кісілермен қатар, биыл жаңадан бастаған кісілер бар. Оларға шында да бірінші рет басталған ораза бір ауыр сияқты көрінеді. Елмен бірге ал деп бастап кетті, бірақ күнде бір қорқыныш бар да жүректе. Осыған қатысты бір пікіріңізді білсек. Иә, негізі бастайынды барлығы адам өзі танымаған нәрсесі, жат нәрсесі қорқынышты болып көрінеді ғой. Көз қорқақ, қол батыр дейді қазақ. Былай қарап тұрсаңыз, бұны істеп бастап кеткен жағдайда ешқандай қиын емес екендігіне көз жетеді. Мен ана бір енді бір мен сабақ беремін, ұстаздық жасаймын ғой, қарап тұрсаң, исламның парыздары бекіткен нәрсенің барлығы адам баласы шамасы жететін нәрсені Құдай парыз қылған. Адам Алла Тағала шамасы жетпейтін нәрсені парыз қылмаған деймін. Бұл қарап тұрсаңыз, жай мұсылман болудың өзі өте оңай. Ла иляха илля Мухаммед расулуллах деп айта саласыз болды. Күнделікті жа 5 парыздың өзін алып қарасаңыз, жа күнде 24 сағаттың ішінде 1 сағат қана 5 уақыт намазыңызды алып жатады. Мына оразаңызды алып қарасаңыз, 12 айдың ішінде 1 айғайыңызды алып жатады. Қажылық деген 5 парыз, ол жағдайың бар болса, сонда арш етінде қалған бізде күнде істейтін бір намаз ғана екен деймін де, бұл не, ислам өте жеңіл ғой деймін. Қарапсақ қиналатын ештеңе жоқ. Мен ана бір досым айтады, ана бір жігіттермен жұмыс істеп жүрген кезде келді, сосын енді ораза ұстамай жүр екен ол жігіттер дейді. Сосын қызым бар, 7 жасар қызым дейді, ораза ұстап жүрген. Ана жерде келіп жігіттер, қиын ғой ана мынау деп бастап, енді ауызашардың уақыт келіп қалды. Қызыммен бірге ауыз ашып отырмын, не қызым, мына қызың ораза ұстаған ба дейді, таңғалған. Бұл ұстап жүргендігі, ана жігіттер ұялып, 7 жасар қыздың оразасынан ұялып, Ораза ұстап кетті. Сондықтан бұл енді былай адам рөлене берсе, қорқа берсе, шын мәнінде мына пандемияда көріп жатырмыз ғой. Адамды негізі жеңіп жатқан ауру емес, көп жағдайда қорқынышы жеңіп кетіп жатыр, үрей жеңіп кетіп жатады. Сондықтан егер адам рөленсе, жаңа иммунитетін азайтып алады, өзінің күресу күшін азайтып алады. Құдай тағала біз адамға, мен айтамын, осы орындау үшін, исламның құлшылықтарын орындау үшін міндетті түрде ана Рэмбо секілді бір мықты мынандай накачанный болу қажет емес деймін де, жай қарапайым адамды жасай алады. Рахмет, хабарласып отырған телекөрім бар екен, сұрағын тыңдайық. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Осы жылы ұстап едім ғой, байқамай су ішіп қойдым, кімнен білдім? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Ашылып кеткен жоқ. Бұндай сұрақ өте көп кездеседі. Яғни су ішіп қойдым дейді орасыз. Байқамай су ішіп қойса, мысалы пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам айтады, ұмытып ішіп жеп қойған адамның оразасын жалғастырсын дейді. Ол оразасы бұзылмайды, ұмытып ішіп жеп қойса. Болмаса егер сіз мысалы, өйткені оны мысалы кейбір әлсіз адамдар болады, кейде Құдайдың шарапаты түседі, жаңа бастап кеткен адамдар қарны ашып шыдай ма, тіпті тамақ жеп, тойып тамақ жеп алса да оның оразасы бұзылмайды. Егер ораза екенін білмей істесе, байқамай істеп қойса, ал егер жағы ораза екенін біліп тұрып әдейі істесе, оған енді жазасын өзі 60 күн ораза ұстау керек. Ал мысалы бір күнге. Ал егер мысалы кешке уақыт ауызашарға мысалы уақыт қалды, 5 минут қалды, сіз байқамай сол уақыт кіріп қойды екен деп байқамай ішіп қойсаңыз, ол кезде сол бір күннің сол қазасын ғана өтейсіз. Уақыт кірген жоқ, бірақ ішіп қойдыңыз. Енді сіз бұл жерде мүлдем жаңа бір досым бар еді, айтады, біз фиқта көп нәрсені талқылаймыз ғой, ислам фиқында. Сол кезде үйтіп қалса, ұмытып қалса ше қалай болады деген нәрсені талқылап, ол мүмкін емес нәрсе дейді де. Үйтіп қалса қалай ұмытып кетеді адам ораза екен дейді. Сол айтады, соны мен Құдай тағала көрсетті ғой дейді. Бір күн шілденің күні ол кезде келе жатсам, жұрттың бәрі мороженое жеп отыр екен дейді. Алдымда дейді 5 мороженое, балдарым алып өзім біреу ұрып алып үйге бардым. Біраздан кейін кешке бірақ есіме түсті ораза екен дейді. Әй, сол үшін адам пендеден нафиқта бүйтіп қалса қалай болады деп сынап отыр ғой. Бүкіл жағдайларды қарастырады. Сондықтан ұмытып кетіп ішіп жесе, ұмытып кетіп ішіп жегенін Алла тағала кешіреді, оны оразаға ары қарай жалғастыра беру керек. Жалғастыра беру керек. Егер мысалы су ішіп жатқан кезде, су ішіп болады, сосын ойбу
болмайды екен ғой айтпақшы маған деп арғай тамақ жеп кетсе мысалы. Бітті ғой. Олай жақсы. Ол кезде оразасы бұзылып кетеді. Қасақан ашқан болып кетеді. Қасақан ашқан болып кетеді. Енді ақыр бұздың ғой соңына дейін бұзайын деген сияқты. Жоқ, олай жасамау керек. Меніңше ұмытып ішіп қойған жерде сол кезде тоқтатып ары қарай оразасын жалғастырып кеткен абзал. Ал ақыр бұзылып кетті ғой деп енді әрине кейде білместікпен кейбіреулер осы жылы ұстап жатады. Сондықтан бірінші кезекте оразаға бастамас бұрын оразаны не бұзады не бұзбайды деген мәселелерді дайындықпен келсе кішкене жақсырақ болады. Жақсы. Дәулетбек аға, мәселен ораза ұстаушы бір топ айтуы мүмкін, енді ораза ұстаған адамның мынау тәні әлсірейді, көп жұмысқа сауқы болмайды деп. Енді екінші бір топтың айтуы бойынша керісінше ораза ұстаған кезде адамның миы тұнық болады, көп нәрсені жазуға, қортуға мүмкіндік алады дейді. Өзіңіз енді шығармашылық адам ретінде осы шығармашылығыңызға қаншалықты әсер етті ораза? Енді жалпы ораза жаңағы денсаулыққа зиян жеткізеді немесе жаңағы сені былай қиыншылыққа бір душар етеді деген нәрсенің бәрі өтірік. Енді жайшылықта қайта біз өзімізді өзіміз жай күндері қинаймыз. Таңертең тамақ ішеміз, түсте тойып тағы тамақ ішеміз, кеште тамақ ішеміз. Сонда біз жаңа ашқазанды соншалықты дәрежеде ашқазанға нагрузка қысым түсіреміз. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ассалам айтқан екен, тамақты жаңағы ашқазандарыңыздың 1/3 тамақ болсын, 1/3 су болсын, 1/3 ауа болсын дейді. Былай қарасаңыз. Сонда біз ашқазанымызды жартылай ғана тамақпен қамдауымыз керек та, жартылай бос қалдыруымыз керек. Сонда ашқазанға барған тамақтың қорытылуы, айналысқа келуі денемізге қажетті жерлерге таралуы жағынан өте актив қызмет атқарады ашқазан. Енді әзір біз ашқазанның бірден тамақты толтырамыз. Оның үстіне соншық мөлшерде суды жібереміз. Сонда ашқазанға ауа жоқ. Ауа жоқ. Сонымен ауа деген біздің тынысымыз, тіршілігіміз да. Ауадан айрылсақ біз жанымыз өшіп кетуіміз мүмкін. Сол секілді жаңа ашқазанға да ауа жібермейді де ашқазан тұншығып өлім қаліне келеді. Сонда ашқазан жаңағы өзіне барған тамақтың өзін қорыта алмайды да. Ал сондықтан енді жайшылықта біз ашқазанды қинап өзіміздің денсаулығымызды өзіміз бұзып жүрген пендеміз. Ал Рамазан бізге сондай бір рахат. Күні бойы жаңағы ашқазан емін еркін таңғы асымызды, кешкі асымызға дейін емін еркін қорытады. Сонымен жаңағы кешкі ауызашарымызды таңертеңгі сәресіге дейін де жаңағы өзін реттеп отырады да. Ал енді бұл бір адамға бір шабыт беретін нәрсе. Бұл сенің бір шығармашылығыңа, өміріңе, ең бастысы адамның көңілінде бір қуаныш болады. Бір көңілінде рахат сезім болады. Ол рахат сезім сен ораза ұстаған үшін Алла тағалаға сен жақындадым деп өзіңді сезінесің. Жеңілдейсің ғой. Жеңілдейсің. Өзіңнің мойныңдағы парыздарды, міндеттерді өтеп жүргеніңе сезінесің. Сонан кейін мына тұтас организміңнің де қызметі тәртіпке келеді. Ол сенің организміңдегі қызметті тәртіпке келтіруден бөлек сенің өміріңді тәртіпке келтіреді. Рамазан сенің тұтас тіршілігіңді бір жүйеге түсіреді. Яғни енді біздің әлгі тіл алмайтын тоң мойын боп кеткен нәпсімізді басқару қабілетін үйретеді. Рамазан. Бұған дейін нәпсіміз басқарып келуі мүмкін ғой, мысалы 11 ай бойы. Енді мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының халал даму кезет сайты биылғы Рамазанда 30 күнге 30 ас мәзір деген керемет жоба жасапты. Мен өзім көріп кәдімгі қуандым. Сонда сәресінің ас мәзірі дейді, жүгері ботқасы, піскен жұмыртқа, шөпті шай, жармадан жасалған тәтті бәліш дейді да. Кішкентай ғана зат. Сонда жаңа өзіңіз айтқандай ауырлық демейді деген сөз ғой енді жаңа. Немесе ауызашар тағамдары ақуыз дейді, жақсы майлар және таза су болуы тиіс дейді да. Жаңа напиті, газ, суларды ішіп алып, әбден тойып алып тарауыққа тұра алмай деген сияқты мәселе болып қалмау үшін осындай ас мәзірлерін ұсынған екен. Сәресімен ауызашар деп кетті ғой енді алауға. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз оразаны жеңілдететін тәсілдер деп аталып отыр. Негізі сәресін ішпеу оразаны ауырлатып қоюы мүмкін, кексі барлығын емес енді кексілерге да. Сол себептен сәресіне ат үсті қарау, мысалы сәресімен мынандай деген пікір естіп қалдым, сәресіне тұрмай ақ мен бекіте берсем жақсы бекітеді екенмін деген сияқты өзіне сондай бір жаңағы жағдай жасап қойған да. Осыған қатысты не дейсің? Екі қырынан да қарастыруға болады. Жаңағы сіз айтқан қыры да бар, кейбір жақтар да бар. Кейбір адамдар мен сәресіге тұра алмай қалдым, енді ораза ұстамауым керек екен деп сәресін ішпедім, бейне бір парызды атқармай қалдым, мен сол күні ораза ұстамаймын дейтіндер адамдар да бар. Сондықтан сәресінің өзінің әр нәрсесінің өзінің бір хикметі бар, даналығы бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сәресінің уақытысында су болса да аздап ішіп алыңдар деген. Неге десеңіз, қарап сол ислам дінінің бұйрықтары, әмірлері мына ең мықты адамдарға арналған емес, орташа.
Ең төменгі минимальный адамдар істей алатын деңгейге. Негізі істей алам десе, сапайым асыл сөйлем, өзі негізі уйсал оразасы дейді. Күндер бойы арқасынан ұстамай, ауыз ашпай ұстай беретін оразалар болған, бірақ айтады, сендер көтер алмайсыңдар. Пайғамбар сол сенің кейбір сахабалар кеп сұрайды, я Расулаллах, маған бір ораза, мынау бір айда бір жылда бірақ ұстайтын ораза аз дейді маған. Сіз мына екі айда бір айдың ортасында ұстай дейсіз, үш күн ол аз дейді маған. Дүйсенбі, бейсенбі ұстай дейсіз, ол аз маған, я Расулаллах, мен одан да көбін істей аламын дейді да. Енді ондай адамдармен басқа адамдарға ол айтасыз сен, ей, болмай бара жатсың ғой, пайғамбар салсам, болмаса сен Дәуіттің оразасын ұсташ дейді, одан асқан енді ораза жоқ. Ол қандай ораза? Бір күн ұстайсың, бір күн ашасың, бір күн ұстайсың, бір күн ашасың. Жыл он екі ай, иә? Иә, жыл он екі ай. Алты ай бойы ораза ұстайды. Ол алты ай бойы ораза ұстайды. Ал мына ораза енді ол алты ай бойы ұстауға жұрттың бәрінің шамасы келе ма? Иә. Шамасы келмейді. Ал пайғамбар сол ауыз ашпай ұстау. Жаңа кейбір кісілер баруы мүмкін, қуаты бар, барғанда қарапайым адамдар бар ғой. Мысалы бір тамақ, бір мысалы мезгіл тамағын шамаса өзі қалтырап дірілдеп кететін адамдар бар. Сол үшін пайғамбар сол сәлем айтқан, сәресіге тұрыңдар, сәреседе береке бар. Түнгі тахаджуд намазына, күндізгі ұйқына ұйықтап алып бір дайындалғандарың секілді, күні бойы ұстайтын оразаларыңызға да сәресі ішіп қуаттанып алыңыздар дейді. Сол өйткені сәресі кәдімгі адамға қуат береді, қуатты жаңағы ақуызды тамақтар жесеңіз қуат береді. Бір шетінен жаңа бастап жүрген адамдарға жаңағы қатты қиналмай оңай ұстауына көмектеседі. Сондықтан сәресі де бір шетінен тамақ ішіп тәнге қуат беруі бір жағы бар. Екінші пайғамбарымыздың мен сәресінің уақыты нағыз мына тахаджудтың уақыты дейміз ғой, тахаджудтың уақытысы түннің үштен бір бөлігі Аллаға жақындайтын, Алла тағала айтады, сол түннің бір уақытында түсіп пенделерім жоқ па, менен сұрайтын, мен не ауырып жатқандар болса шипа берейін, денсаулық жоқтарға денсаулық берейін, жағдай жоқтарға жағдайын беріп жақсартайын деп айтатын сондай кезең, дұға жасайтын кезең. Сол үшін сәресізде тұрып бір шетінен дұға жасап дайындалсаңыз, бұл енді мына жеңіл келу, қиын келу деген мәселенің бәрі психологиялық мәселелер. Жаңа Дәулет ағамыз айтып кетті ғой, адам қиналам деп қиналатын болса қиналып қалуы мүмкін. Ал адам ешқандай қиналмаса, жаңағы жай күндері айтып отырмыз ғой, жай күндері әп ішпесеңіз қарның шұрқырап қоярға жер таппай кетесіз. Ауызашардың кезінде әбетіңізде завтракты да ішпейсіз, әбетті де ішпейсіз, ешқандай мазаламайды. Алланың берекеті ғой. Сондықтан да бұл жеңілдету үшін бір шетінен пайғамбар салсам алам айтқан, кез келген адам көтере алмайды. Сондықтан сәресін ішіңдер деген. Сәресі ішу парыз емес бірақ. Сәресі жаңағы екінші қыры барда, сәресін ішпей қалдым, сондықтан бүгін ораза ұстамаймын, мен сәресін ұйықтап қалдым деп тамақты іше беретіндер бар. Бұл жерде алла ұстаз, ана мен бір кітаптардан оқығанда бұл енді мынандай бір хикметін сездім да. Бірінші енді жаңағы сәресі ішу үшін сен ұйқы мен жалқаулықты жеңесің да. Тұруың керек қой, тұрып ұйқы мен жалқаулықты жеңесің. Бұл өзіңнің нәпсіңе бірінші күрес ашасың. Сонан кейін екінші, ана таңғы бамдат намазының уақытысын өткізіп алмау үшін де бұл керемет бір орай да. Сәресі ішуің керек. Сәресі ішіп болғаннан кейін ауыз бекітесің да бамдат намазды оқисың. Бұл жаңағы екінші. Одан кейін тағы мынандай бір үшінші ерекшелігін айттым. Басқа дінде, басқа халықтарында оразасы бар екен, бірақ олар сәресін ішпей ұстай береді екен да. Сәресі ішпей жалғыз ұстай береді екен. Ал енді мұсылмандарға арналған оразаның бір хикметі, бір ерекше бір белгісі сәресіден басталады екен. Машалла, қандай керемет. Әрі ерте тұрсаң, жаңағымыз айтқандай тахаджуд оқып аласыз, түнгі намаз, иә? Қандай керемет. Жай кезде қиын болса, осы кезде жаттығып алуымыз керек. Енді телефонға хабарласқысы келген тағы бір кісі бар екен. Режиссер хабарлап жатыр, бірақ сұрақты өзім қоюға мәжбүр отырмын. Себебі ол кісінің тарапынан сұрақ қою сәл қиында болып жатыр. Талма аурумен ауырады екен. Таңертең тұрғаннан кейін аузымды бекітемін, сосын талып қаламын дейді. Қайтып есін жиып алып, ары қарай жалғастырамын дейді. Бірақ қалай болады екен ол деп жатыр да енді. Соны бір айтып қойсаңыздар деп жатыр да. Ары қарай енді ұстау беруге бола ма әлде? Енді бұндай егер қарау керек та, бұл кісілердің дәрігермен ақылдасу керек. Егер дәрігер бұл кісілерге денсаулығына зиян келеді, денсаулығына одан сайын асқындырады десе, бұл кісілердің ауыздарын ашқаны жақсы. Сондықтан егер жағдай, өйткені бұл есіне кірісі шығасылы болып жатқан адамдардан ештеңке сұралмайды, есіне талып қалған адамдардан. Сондықтан да бұл... Бірақ талып қалған жағдайда бұзыла ма? Жоқ, талып қалған жағдайда, есінен талып қалған жағдайда ораза бұзылмайды. Сол үшін жалғастырып ұстай берсе болады. Бірақ енді әрине дәрігермен денсаулығына зақым келмеу үшін, бұдан ары қарай несі қиындап кетпеу үшін дәрігерлерден ақылдасып кеңес алған дұрыс. Жақсы,
Дәулетбек аға, жалпы енді мына оразаны жеңілдетін деп кешке дейін терезен жауып қойып, мысалы ұйықтай берсең ораза жеңілдейді екен деп те түсінетіндер бар. Осыларға қатысты айтатын. Өзіңіз бар ма? Ол енді не ғұрлым көп ұйықтасаң, не ғұрлым ұйықтасаң, бұл сылтауда себепте бола алмайды ғой. Енді негізі ораза ұстаған адам уақытты өткізу аса бір қиын емес. Әркімнің өз тіршілігі бар мысалы. Енді малшының да, диқанның да жаңағы аса бір денсаулығына оразаға нұқсан келтірмейтін жағдайда істейтін жұмыстар жеткілікті ғой. Ал енді былай студенттің, жазушының, тағы да басқа қалам мен қағазбен айналысатын ғалымдардың да уақытты өткізуге мүмкіндігі жетеді. Олар кітап оқу керек, сонан кейін белгілі бір жазумен шұғылдану керек. Осы кезде де мүмкіндік жеткілікті, ақпарат информация көзі көп қалай пайдаланса да. Сондықтан енді бұл жерде басты нәрсе мына санаға не бұл уақытты қалай өткізем, енді осыдан осылай болып қалам ба, осылай болып қалам ба деген қорқыныш пен үрей кірсе, оның уақытының да берекесі кетіп қалады. Енді ана жерде соның бәрінен арылып мен оразамын болды, мен тиісті өзіме шамам келетін мүмкіндігім бар жұмыстарды істеуім керек десе, ол жақсы. Енді таңнан кешке дейін жаңағы теңкиіп ұйықтай берсе, немесе сериал көріп дегенде, немесе сериал көріп өзін өзі алдаса, онда енді жаңағы берекелі уақытты берекесіз іспен өткізген сияқты болып қалады да былай. Өте жақсы. Келесі қойылатын сұрақ енді Алауаға, жалпы бағана айтып жатсыз ғой, өз өзімізге қиындатпауымыз керек деп. Мәселен, осы эфирге дайындалу барысында эфирге бір 2 сағат қалғанда екен, бір кісіден мынандай бір әңгіме естідім. Кезінде ораза бастаған екен, сөйтіп түкірік жұтуға болмайды деп бір кісі айтқан болу керек. Сөйтіп 3 күннен кейін оразасын ашып жіберген екен да. Өйткені 3 күн түкірік жұтпай жүру мүмкін болмаған да ол кісіге. Былайша айтқанда өзіне үкім шығарып қойған ғой енді. Сол жан-жақтан сұрағаннан кейін. Осыны айта отырып ораза ұстаушыларға қандай жеңілдіктер бар? Мысалы, ауыз шаюға болмайды, біреу айтады, суға түсуге мүлдем болмайды екен деген сияқты. Осылардың бәрін бір қосып айтып өтсеңіз аға. Енді жалпы, жаңа айтқандай, шын мәнінде бұл оразаны ұстамас бұрын жаңа мүмкіндік болса, оразаға мысалы қажылыққа барған кезде де қажылықты жақсы өткізу үшін бір балам спонсор болды екенде бараса бәшейін қыдырып қайтқандай болмай, жаңағыдай тәсіп алып, жайнамаз алып келгендей болмай, кішкене дайындықпен барса дұрыстырақ болады. Сол үшін енді әрине пайғамбар саллаллаху алейхи енді оразаға енді 3 ай бұрын дайындала бастаған ғой. Рәжәб, Шабан айлары, Рәжәб айы кірген кезден бастап дұға жасай бастаған. Енді бұл саналы мұсылманның енді жағдай сіз айтып отқан жылдар бойы ұстап жүрген адамның жасайтын дайындығы. Енді жаңағы алғаш рет ұстап отқан адамдар болса, шын мәнінде оразаның нені бұзатынын, нені бұзбайтынын білу керек. Және ішіп қойса бұза ма, жеп қойса бұза ма, жаңағы жыныстық қатынас жаса. Негізі ораза дегеніміз не? Ораза дегеніміз анықтамасы шын мәнінде таңертең жаңағыдай таң намазы кіргеннен ақшам намазының уақытына дейін ештеңе ішпеу, жемеу және жыныстық қатынастан өзін тыю. Осы үшеуі ғой ең үлкен негізгі осы 3 нәрсе. Сондықтан осы 3 нәрсе категорияның ішіне келіп, бүкіл сұрақтарының жауабы осының ішінен шыға береді. Соны бүйтіп қалса дәрістен бола ма, құлағыма дәрі тамызсам бола ма, көзіме дәрі тамызсам бола ма деген бәрі қарайсыз. Шын мәнінде бұл ішуге, жеуге жата ма, жыныстық қатынасқа жата ма, жатпайды. Ішуге, жеуге жатпайды. Демек, азықтық қорығы жоқ болса, бұл нәрселер оразаны бұзбайды. Түкірік жұту бұзбайды, яғни. Түкірік жұту оразаны бұзбайды. Түкірік жұту енді ол сон бұл табиғи нәрсе. Алла тағаланың түкірік жұту деген Алла тағала өзі табиғи түрде сіз түкірік болмаса сөйлеу де тіліңіз де айналмайды негізінен. Сіз түкірік ал бұл адамдар білмегендіктен жаңағы адам өзіне ойына беріледі. Түкірік жұтса ораза бұзылады екен. Ол кезде аузыңызға жинала береді. Ол кезде мына жеріңізге 100 грамм су жиналып ол кезде содан кейін бірақ жұтып жіберсеңіз өйтсеңіз бұзылады енді. Сондықтан адам да табиғи келіп жатқан бұл Құдайдың жаратылысы ғой. Сіз бұл Құдайдың келіп жатқан нәрсесін артқа қайтарып жібере алмайсыз. Сондықтан әрине ішіп жеу, тамақ секілді нәрсені қабылдау нәрселер оразаны бұзады. Сондықтан да бұл нәрселерге абай болу керек. Жаңа тісті жуу бұза ма дейді, тісті жуу енді оразаны бұзбайды. Бірақ жаңағыдай тіс пастасының ауызға кетіп қалмауына, дәмін жұтып қоймауға абайлау керек. Мысалы, су мен аузыңыз шайсаңыз бұзылмайды, бірақ жұтып қоймауға абайлау керек. Егер жұтып қойып жатсаңыз, ол оразаңызды бұзады. Сондықтан бұл енді дәрі ішу оразаны бұзады. Мысалы, дәрі ішпесек. Бірақ мысалы, кейбір жағдайда мынандай демікпе ауруы бар, астма ауруы бар кісілер бар. Олар енді мысалға
мындай спрей шаспаса, олар демала алмайды, тыныс алмайды. Сонда бұл жерде екі түрлі көзқарас бар. Спрей оразаны бұзбайды дегендер бар, бұзады дегендер бар. Неге десеңіз, өткен басқа ол кісі демала алмайды. Ол кісілерге айтады, ол Алланың жеңілдігін пайдаланып, ұстамай қойса да болады. Бірақ қарасаң, ол бір тамшысы ол ары қарай тынысы алу жеңілдеп кетеді. Сонда ол негізінен асқазанға бармайды. Түскен бүкіл мына спрей мен тамшыған бәрі ауыз қуысында қалып кетеді. Сондықтан бұл Құдайдың берген жеңілдігін пайдаланып елмен бірге ораза ұстау мүмкіндігі бар болса, неге ол кісіге ұстамасқа? Өте жақсы. Сондықтан екі пәтуа болғанда осы жұрттың Рамазан айының сауабынан, қадір қасиетінен қалып кетпеу үшін ол кісі ораза ұстаса болады. Өте жақсы. Яғни түкірік жұтуға болады, ауызды шайуға болады, душқа түсуге болады. Душқа түсуге де болады. Жақсы. Тек қана ана негізі парға барып түспесеңіз болды. Душ қабылдай беріңіз. Өйткені парда көп жағдайда баняға барып парға барсаңыз, парда көп ауа түйіршіктерінде жаңағы су көбірек болады. Сондықтан кетіп қалу жағдайы бар. Сондықтан тек қана душты қабылдап. Бір телефон сұрағынан кейін сосын қосып жіберсек, кешіріңіздер. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Сәлеметсіздер ме? Кеш сіздерге қоятын сұрағым, менің бір жақта төрттер бөпем бар, бірақ мен осы жылын ораза ұстап, оразаға ниет етіп қойдым. Міне сіз айтты, балаң бар ғой, сенің емізесің, бола ма болмай ма деп. Мен білмеймін, бірақ ниет еттім, тұтып жатырмын дедім. Бола ма немесе болмай ма? Мына жағдай, егер сіздің дәрігермен ақылдасуыңыз керек, егер сіздің өз денсаулығыңыз, негізінен мысалы әйел адамдарды Құран кәрімде жаңағы жолаушыларға және тек ауруларға ғана рұқсат берілген, жолаушыларға және денсаулығы көтермейтін адамдарға және қарт, өте қарт кісілер, мысалы науқас, емделмейтін науқас ауруларға ғана рұқсат. Ал мына әйелдерге келсек, Пайғамбар сұлы сырам айтқан, егер шын мәнінде өзіңе денсаулығыңа және балаңа зиян келеді деп қорықсаң, сондай қорқыныш болса, ораза ұстамауға болады. Ал шын мәнінде сіздің ағзаңыз көтеретін болса, баланы тойдыра алатын болсаңыз, егер сүтіңіз жақсы шығып тұрса, ол кезде ұстау беруіңізге болады. Сіздің бұзуыңыз міндет емес. Сондықтан да сіз өз өйткені бұл әркімнің өз жағдайына байланысты. Әрине, рұқсат берілген дінде. Сіз бала емізіп жүрген кезде ұстамасаңыз рұқсат етіледі. А бірақ денсаулығыңыз көтеріп тұрса, денсаулығыңыз көтерсе, балаңызға жағы ағзасына дұрыс тамақ барып тұру үшін тұрақты жиі-жиі емізіп тұратын болсаңыз, егер балаңыз әлі ешқандай қосымша тамақ жемейтін болса, енді бір жас екі айда әлі кішкене қосымша тамақ жеуге мүмкіндігі бар ғой. Сондықтан сіздің сүтіңіздің балаңызға жететіндей де қуаты бар. Сондықтан сіз жағдайыңызға қараңыз, егер әлсіреп кетпесеңіз, денсаулығыңыз көтеріп тұрса, бұзбай ұстай бергеніңіз абзал. Жүкті әйелдерге қатысты сондай. Жүкті әйелдерге қатысты сондай пәтуа. Егер ден жүкті әйелдерге де және емізулі әйелдерге де екеуіне де бірдей. Пайғамбар сұлы сұрам айтқан, жүкті әйелде, емізулі әйелде егер өзіне немесе баласына зиян келетін болса, оразасын кейін ұстасын деген. Зиян келетін болса, ал зиян келмейтін бұл жағдайда, ол үшін бұл әркім, әр әйелдің өзінің мынандай денсаулық жағдайына қарай беріледі, физиологиялық ерекшелігіне байланысты беріледі. Жақсы, рахмет. Сондықтан өйтіп ұстап жүрген адамдар да бар. Рахмет. Енді екеуіңізге қойылатын ортақ сұрақ, Дәулетбек аға, өзіңіз бастасаңыз, мәселен балаларымызда осы ораза ұстауға қалай дағдыландырамыз? Кейде баламыз әлі жас екен деп үлкен баланы мысалы ораза ұстатпай аяп қоюымыз мүмкін. Кейде тым кішкентай баланы жаңа сен ораза ұстауың керек деп оған міндеттеп қоюымыз мүмкін да, осының ортасын қалай ұстаймыз деген мәселе ғой. Сосын алекең арттан өзі жаңағы діни жақтан түсіндірер. Енді мысалы енді өзіміздің басымызда тәжірибе, енді менің де былай оқыған кітаптарымнан бала ұлдың жасы, қыздың жасы балағатқа толғаннан кейін парыз, бес парыз оларға да мойнына парыз болады ғой. Сонда мен енді өзімнің ұлымды, қызымды мектепте оқып жүргенден ораза ұстауға дағдыландырдым да. Өзіміз таңертең тұрған кезде оларды да бірге тұрғызып, алғашқы 1-2-3 күнде тұрғызу қиын болды енді. Ұйқысын қимайды, өйтеді бүйтеді. Соны кейде кішкене әкенің жаңағы мінезіне басып, қабақ шытып, зекисің. Кейде ақырын жұмсақтап сөйтіп, біраз күннен кейін, бірер аптадан кейін өзі де қалыпқа түсіп, қатарға қосылып кетеді. Сөйтіп жүріп жаңағы кішкентайынан бастап ораза. Сол ораза оны ақырын-ақырын исламның шариғаттарына, исламның құндылықтарына алып келеді екен.
Ол енді бірден намаз оқып, көп адам мына мұсылмандықтың ережелерін үйренгенде бірден намаз оқып, бірден етпей, сол ораза ұстап, әкесіне, шешесіне еліктеп, сөйтіп жүріп, ақырын-ақырын кетеді екен. Енді сол сөйтіп дағдыландырғанбыз. Менің өзімнің басымнан өткен тәжірибем. Өте жақсы. Енді мынау Түркия мемлекетінде бір мысалдан оқып алдым. Мына жас балаларды дейді, таңертең тұрғызып, сәресін береді екен де, сосын түсте ауызашар жасайды екен де, жа түскі уақыт. Қандай керемет деймін де, жаңағы дастарханды енді керемет қып жасайды екен де. Сонда енді бала кешкеден шыдаймайды ғой, жас балалар ғой. Сонда неді бір әдіс та бұның өзі, тағы қандай әдістер бар? Иә, енді бізде кішкентай кезден балдарымыз балиғатқа толмай үйреттік. Жаңағы Тәуіптек ағам айтқан, сіз айтқан секілді, бір күн ұста, бір күн ұстама деп қоямыз. Сосын кейін қарның ашып кеткен кезде су ішіп ал деп қоямыз. Ойна, бұл кішкентай ойын баласы ғой, 5-6 жасар, 7 жасарды ұстап жүрді. Қиналмайды екен, шын мәнінде қарасаң, кішкентай мектепке барып жүріп ұста, кейде ойнап жүріп байқамай су ішіп қоя береді. Ол кезде жеңілдікпен қарайсың. Сөйтіп-сөйтіп бірте-бірте бұл балиғат жасына толмай, сіз айтқан қинап үйрету емес. Сүйдіріп үйретсеңіз, жақсы көріп үйретсеңіз, жағы секілді сыйлық беріп қойып үйретсеңіз, мұны осы айда ораза ұстасаң, бір күнге шейін осы кешке шейін ұстасаң, жақсы, ең жақсы көретін тамағыңды әперемін деп бәрін жасап тұрсаңыз, бала өзі қызығады. Физиологиялық ерекшелігіне байланысты қызда, ер балада балиғат жасы әртүрлі. Анықталады. Сондықтан бұл балиғат жасына толмастан бұрын үйретсеңіз, балиғат жасына толған балаға бұл аса қиындық тудыра қоймайды. Сондықтан енді балиғат жасына толғаннан кейін де баланы мүлдем жағы үйретпеу мүмкін емес дейміз, бұны үйретуге мүмкін. Тек қана бұл нәрсені жағдай әлі санасы толық жетілмегеннен кейін, сіз айтқандай ауыз ашар беріп қойып, ынталандырып қойып, сыйлық беріп қойып, ерекше жағдай жасай отырып, дінді қорқытып емес негізінен, дінді сүйдіріп, жақсы көргізіп, бойына сіңіріп өсірсе, бала мәңгі алып қалады. Жоқ әлде жаңағыдай шыбықты алып алып, таяқты алып алып, бүгін ораза ұстамасаң таяқты жейсің десе, ол сіз былай қарамай тұрған кезде тамақты жеп ішіп алуы мүмкін да, сізді көрген кезде тамағын тоқтата салуы мүмкін. Сондықтан бұл ішке жүрегіне Аллаға деген махаббатты, имандылықты қойған жағдайда, енді иман дегеніміз не? Иман дегеніміз өзі ішкі бақылаушы ғой. Ешкім көрмесе де, ешкім қарап тұрмаса да, ешкім ұрыспаса да, ешкім ұрмаса да, сіз өзіңіз автоматты түрде істейтін жақсы сақшы иман деген. Құлшынып істейді ғой, құлшынып көріп. Сондықтан бұл бір шетінен құлшындыра отырып, бір шетінен түсіндіре отырып, шын мәнінде қарасаңыз, енді көреміз ғой, бізде, біздің елдерде кішкене мына әсіресе Алматының ауа райы өте қолайлы. Қарап тұрсаңыз, Африка елдерінде қазірді қыстың өзінде қанша 35 градус, 30 градус, 35 градус, сол жерде кішкентай балдар ораза ұстап жатыр. Оның оразасымен біздің оразасы салыстырғанда 30 жасар жігіттер ораза ұстай алмаймын деп жүр. Олардың оразасымен біздің оразаны салыстырғанда қандай айырмашылық? Бір жағы бізге ғибрат шығар сол Африка, иә? Қарап отырсаңыз. Сол адам баласы жағы барлық нәрсеге өте, негізі адамды Алла тағала ерекше күшті қылып жаратқан ғой. Өте әдемі қылып жаратқан. Бұл шыдау, еркі, бұл бір күн деген, бұл ары кетсе қазіргі күндегі қанша 16-17 сағат қана ораза. Адам баласы 40 күн бойы ештеңе ішіп жемесе де шыдай алады. Мен ана бір досымдан бір мысал бере кетейін, өзі аутоиммунный аурумен ауырады. Енді оларға көп тамақ жеу керек, ол қиын. Сол айтады, мен барды мына Алтайда бір арнайы Ресейде ашқан орталық бар екен, ашығумен емдейді адамды. Сол кезде дейді, ең көп ашыққан кім болды? 14 күн ашыққан адам дейді. Мүлдем суда іштен ішпейді. Су ішіп ашуға болады, олар суда ішкізбейді, іштен ішкізбейді. 14 күн бойы ішті дейді, одан ары қарай ұстай берейін деп еді, дәрігерлер рұқсат бермеді дейді. Өйткені оның бәрі қадағалау керек қой, оны ішпегеннен кейін бірте-бірте үйрету бар. Сондықтан қарап тұрсаңыз, 18 сағат тамақ ішпеу, 24 сағат тамақ ішпеу деген көп қатты қиындық тудыра қоятын мәселе. Рахмет, Алла разы болсын, тағы бір күтіп қалған телекөрермен бар. Құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Алло, саламатсыздар. Оразаларыңыз қабыл болсын. Мен өзім базарда істеймін. Сол базарда деген, мысалы, мен деген тамақ сатамын ғой. Бізде базарда деген 80% ораза ұстайды. Сол
Tamam, sonra mağın deyin, elder deyin, aytat kibirleri, sizden kınaya batlatasız deydi. Sol duruşta duruş emes be menin. Күнәға батып жатсың. Мен өзім орызда дамын. Тамақ сатады ғой бұл кісінді. Жақсы, рахмет сұрағыңыз түсінді. Базарда тамақ сатады дейді. 80% елі ораза ұстайды екен да. Сол айтады екен, сен өзің аузың ораза, өзің тамақ кеп сатасың, сен күнәға батып жүрсің ғой деп айтады екен. Жоқ, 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 сіздікі ол күнә емес, енді сіз тамақ сатқаныңыз әрине. Бұл енді сіз ол жерде базарда мысалы кейде асханаларда жұмыс істеп тұрады. Жолаушы адамдар болады, ауру адамдар болады. Оларда мысалы жа ауыз бекітіп келген адамдар болады, өзге дін өкілі адамдар болады. Олардың бәрі тамақты қажетсінеді ғой. Сондықтан сіз ауызын ораза ұстағанды барып, сіз ауыз аштырып тамақ беріп жатқан жоқсыз. Әркім ол жерде түрлі адамдар бар. Дұрыс па? Жа кішкентай баласына тамақ алуы мүмкін. Сондықтан ол сіздің тамақ сатқаныңыз ол кәсіп оразаның, кәсібіңіз ғой. Сондықтан сіз оразаның кезінде тамақ сатуға болмайды. Күнә жасап атсын деген дұрыс нәрсе емес. Сіз сата аласыз. Енді ауыз берік адам өзі жағдай оразасын ұстай береді. Ауыз берік емес қаншама жандар бар. Бәлкім айтқанша тамағыңды дәмді қып, есін мүмкітіп тұрғасын, Карина. Енді аузын ашып жіберер біреуге. Иә, жоқ, өйтіп ашатын болса, қайдан ол үшін ол көп қой. Сынақ қой былай, ол нәпсісіне тағы мықты ие болу керек шығар. Тәрбиеленеді, иә. Сондықтан жоқ, сіздің кәсібіңізде ұшқанда тыйым салатын, харам деп айтатын, сіз кәсібіңіз тоқтат деп айтатын жағдай жоқ. Кәсібіңізді жасай берсеңіз болады. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Дәуретбек аға, жалпы Рамазанды бағана өзіңіз айтып кеткендей, тек асқазанның оразасы емес дейді ғой, Рамазанның оразасы. Осы жайды бір айтсаңыз. Иә, сол жаңа алау ұстаздан да сұрап алайын деп отырғаным сол мәселе еді. Енді жаңағы оразаны не бұзады дегенде ұстаз жақсы айтты. Үлкен жақтан үш, оның ішінде көптеген тармақша тараушыларға бөлініп кетеді. Енді менің жаңағы осы уақытқа дейін білгенім, енді оразаны нақтылы бұзама бұзбай ма, әзір ұстаздан сұраймыз. Бірақ дегенменен боғауыз адамдар, мысалы ораза ұстап алып, көп боғауыз сөйлейтін адамдар. Басқаларды ренжітеді, аузына не келсе соны айтатын бір бейпіл ауыз адамдар болады да. Ол мысалы тамақ ішуді тиіп ораза ұстағанмен аузын тия алмайды да. Боқтайды біреулер ғана. Өнінген бір шарқая әйелдер болады да. Бала шағасын қарғап сілеп, сол айналасын күйеуіменен салғыласып, кейде онда сондай адамның да бір ораза ұстап қалуы мүмкін. Ол жаңағы көп сөзділік. Енді ең көп сұрайтын мен бір нәрсе байқадым. Өсек айтатын әйелдер көбінесе мысалы. Көп сөйлейтін әйелдер. Бұған кейде еркектер де қосылады да. Былай қарасаң оразамын дейді. Бірақ жаңағы бастағаннан тартып біреудің түбіне жетіп, оны тұқым тұқияннан түк қоймай, соңынан ананы ана жаққа апарып тастайды, біреуін Африкаға апарып тастайды, біреуін Антарктикаға апарып тастайды. Жаңағы ауыз жаппай сөйлейді. Ауыз жаппай сөйлейді. Сонда менше бұл ораза деген тек тамаққа ғана қаратылмаған болу керек. Ол сөзге, тілге, көзге. Мысалы, зина, тағы басқа жаңағы әдепсіздік нәрселерді көрмеу керек шығар. Енді мысалы, кейбіреулер ораза ұстайды да жаңа сот үй қарап отырады. Кинолар көреді, немесе жаңағы сот үйдің ішінде дүние бәлелер бар. Солардың бір нәрсесіне кіріп кетуі мүмкін. Бұл көзді білдіреді деп ойлаймын. Өнінгөйін өзі барып жаңағы басқалардың құлағын білдіреді. Жаңағы көп сөз айтып, өсек айтып, ғайбат айтып. Өнінгөйін өзі де сондай сөзді көп естейді да. Мына сонда жаңағы жайшылықтағы күндерден ешқандай ол үшін айырмаймыз. Жаңағы ол таңғы сәресі ішіп кешкі ифтар жасау ол үшін бір формаға айланып қалған ба деп ойлаймын да. Сонда бұл енді мұсылман адамдар бұл тек қана бұл ашқазанның ғана күресі емес ол жерде. Құлаққа тыйым салу керек, көзге тыйым салу керек, ауызға, тілге тыйым салу керек. Сол жыл 12 айға осы жерден бір старт алу керек сияқты да бір бағыт алып алу керек. Осы ретте аға, сіздің айтқан пікіріңізден бір сұрақ шығып тұрған сияқты. Егер адам күні бойы өсегінен, өтірігінен қоймаса, жаман әдеттерін тастамаса, оған қатысты не айтылған шариғат? Енді бұл мына мәселе бар. Оразаны жай адамның ұстауы бар, оразаны кемел түрде ұстау бар. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кейбір кезде айтқан хадистері бар. Мысалы, өзі тоқ жатып, жаңағы көрші шаш жатқан бізден емес, өзіне қалаған нәрсесін мұсылманға қаламайынша иманды болмайды деген секілді. Мысалы, Фатиха жаңағы сүресін оқымаса намаз жоқ деген секілді. Бұл намаз жоқ деген түгел намаз болмайды деген сөз емес. Намазының сауабы толық болмайды деген мағынада айтылған. Сондықтан бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрине жаңағы хадистер бар айтқан, кімде кім ораза қалқан деген. Ораза қалқан адамды күнәдан сақтайды және ақыретте тозақтан сақтайды. Бірақ кімде кім ораза болып тұрып жаңағы несін жаман сөз айтуын қоймаса, жаңағы жұртпен ерегісуін қоймаса, бұл қоймаса және егер кімде кім ораза айы кіре тұрып жаңағыдай біреу ерегіскісі келсе, төбелескісі келсе айтсын мен оразамын деп,
Сонда Пайгамбарыбыз тағы бір хадисінде айтады: "Кімде-кім өтірігін тоқтатпаса, жамандығын тоқтатпаса, оның Алла Тағала ішіп жемей күн бойы аш қалуына мұқтаж емес" дейді. Және жағдай сіз айтқандай көзді жағы жамандықтан сақтау, құлақты жамандықтан сақтау, ғайбатқа байланысты Пайғамбарымыз айтады ғой, бәріне ауыз ашуға рұқсат келді, екі қызға рұқсат бермеді. Неге? Бұлар күні бойы ауыз бекіткен жоқ. Бұлар күні бойы ғайбат жасады, құсыңдар деген кезде кәдімгідей қан құсты дейді. Рамазан кезінде. Енді бұл Пайғамбарымыз салса тәлім ретінде үмбетінде көрсеткен, бұлар жаңа күні бойы ораза бекіткенмен адамның етін жеп арқылы ауыз ашып қойды бұлар. Ауыз бекіткен жоқ дейді. Бұл енді кәміл ораза. Пайғамбарымыз салса кәміл, мысалы біз адам, жай адамдар бар, кәміл адам бар. Исламның бүкіл принциптері адамды кемелдікке жеткізу. Бірақ кемелдікке жетпейді екенде бүкіл адамдардың барлығын лақтырып тастай алмайсыз ғой. Сол айтқандай жай еңбектеп жүріп әшейін қарапайым жа, бірақ бұның барлығын не мұсылман болу әсте-әсте дейді. Кәбір болу бір пәсте дейді. Сондықтан бірден бұл жаңағы сен өсек айтып қойдың, оразаң бұзылды, оразаңды аш деп тағы айтпайсыз. Бұл бірте-бірте бұның күнәсінің ауыр екендігін, сауабының азайып қалатындығын оразаның. Қалай болса мысалы ораза кейін қияметтен де үлкен бір өзінің бір формасы болып алдынан шығып кейін шапағат ететін болса, бәлкім бір формасы кеміп қалған аз тұлғада шығады. Сондықтан сауап азайып қалады деген мағынада айтылған. Ораза шапағат етеді ғой сонда, иә? Ораза шапағат етеді, қияметте айтады ғой. Қияметте шапағат етеді. Ей Алла Тағала, күні бойы мені адамды пенде, сен үшін ішіп жеуден тыйдым, енді ақыретте мен рұқсат бер, шапағат етейін дейді. Демек ораза адамға шапағат етеді деген. Сондықтан бұл жаңағы өсек айту, ғайбат айту оразаны бұзбайды. Оразаны бұзбайды, бірақ сауабын кемітеді. Көзделген оразадан көзделген мақсат ол емес. Жаңа сіз айтқандай, жақсы айттыңыз, шын мәнінде көзін тыйса, көңілін тыйса, құлағын тыйса, өйткені Рамазан айы бір ерекше мектеп, ерекше сабырлық айы, адамды өзін тазартатын ай. Шын мәнінде тек қана асқазан ғана тазартып емес, ішкі жан дүниесін тазартатын ай, жүрегін тазартатын ай, Аллаға жақындайтын ай. Мына жаңағы өсек, өтірік, аяңның бәрі Аллаға жақындататын емес, қайта Аллаға алшақтататын. Сондықтан бұл ерекше айда тыйылу керек. Ерекше айда тыйылса, бірте-бірте мысалы адам 40 күн өткеннен кейін кейбір қасиеттер уже мінезге айнала бастайды. Сондықтан осыны қалыптасып бірте-бірте мінезге айналады. Былайша айтқанда тесікшілікке су жинағандай болмау керек қой. Былайша айтқанда суды құйып жатсын, бірақ бір тесігі бар дегендей, жаңағы ағамыз айтқандай. Енді бізге келіп жатқан сұрақтар өте көп. Мәселен, қысқа-қысқа жауап беріп өтсек, өйткені эфирдің аяқталуына бір 7-8 минут қалған уақыт қалған екен. Тарауих намазын үйде оқысам бола ма дейді. Тарауих намазын үйде оқыса болады. Қазіргі таңда енді мына үлкен қалаларды, біз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 3 аймаққа бөліп тұр ғой енді. Қызыл аймақ, сары, жасыл. Сары, жасыл аймақтарда мешіттерде оқылып жатыр. Мешітте оқылған күннің өзінде де үйде оқуға рұқсат. Сондықтан неге мешітте парыз емес, өзі сүннет, муаккат сүннет, бекітілген сүннет негізі тарауих намазы. Сондықтан ал жамағатпен оқу кифая сүннет. Бір жерде адамдар жамағатпен оқылса, осы жердегі басқа адамдардың мойнынан ол міндет түседі. Сондықтан да жамағатпен оқылу керек, бірақ міндетті түрде жамағатпен оқу керек. Жамағатқа үлгере алмай қалғандар, бара алмай қалғандар үйде оқыса да, үйде оқығанның да айып жоқ дейсіз ғой. Айып жоқ. Жақсы, әйелдерге тарауих намазды мешітте оқуға бола ма деп қойыпты. Тарауих намазды. Қазір әрине егер әйелдерге бөлек жай жасалған болса, біздің мешіттердің көбісінде бар. Әрине біз тек қана тарауих намаз емес, негізінен жалпы парыз намаздарының өзін әйел адамға, мысалы ер адамдар қалай жамағатпен оқығаны 27 есе артық болса, әйел адамға үйінде оқығаны абзалырақ. Бірақ енді қазіргі жағдайда егер бүлікке себеп болмайтын болса, қазіргі діни сауат артқан қоғамда болса, және арнайы қазір бұрынғы мешіттерде ондай бөлек жер жоқ еді, қазір арнайы мешітте әйелдерге арналған арнайы орындар бар. Көзге түспейді олар. Көзге түспейді. Еркектермен араласып жатпайды. Сол жағдайға оқуына рұқсат бар. Бірақ енді әрине әйелдің көптірлігі, мысалы үйінде болады, отбасына қарау керек, семьясында нету керек. Ой жоқ, мен тарауих намазына кетіп қалдым деп жатсам, мына жақта жаңағы балдары бар кішкентай ғайыпсыз. Қысқасы үйде оқығаны абзал деген ғой.
ұстаз. Жақсы, енді эфирімізде қамтылатын сұрақтар өте көп, бірақ уақыттың аздығы сәл қысып бара жатыр. Мәселен, Алла Тағала айтады екен ғой, адам баласының оразадан басқа барлық амалы өз үшін, ораза мен үшін, оның сыйын өзім берем дейді екен ғой. Сол Алланың беретін сыйына лайықты болу үшін Дәулетбек аға күнделікті жоспарымызды қалай құруымыз керек? Бір қорытынды пікіріңіз ретінде. Енді мен бір байқағаным, бұл Рамазан айының бір ерекшелігі, бізге көп уақытында нәпсі бізді бастайды. Нәпсі бізге бұйрық береді да, яғни жанға бұйрық береді. Рухымыз рухымызды нәпсі билейді. Жанымызды нәпсі билейді да, адам баласы сол нәпсінің жетегімен, нәпсінің айдауымен кетіп қалады. Рамазан айының бір кереметі, сен енді нәпсіні контроль ете аласың да, нәпсіге өзің жаңа меңгеретін Алла Тағала саған қабілет береді. Яғни сенің рухың, сенің жаның тәнге қызмет етпейді. Сенің әлгі нәпсіуи мұқтаждықтарыңа қызмет етпейді да. Сен соның үстінен жеңіске жетесің. Бұл біздің Рамазанның адам баласына бір тәртіпке шақырып тұрған ең бір хикметі ғой. Тәрбие ғой яғни Рамазан. Рахмет аға. Енді Аллаға қорытынды пікіріңіз. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде иманға келгендер тақуалық етулерің үшін сендерден бұрын өткендерге парыз етілгендей, сендерге де ораза парыз етілді. Мүмкін тақуалық қыларсыңдар дейді. Тақуалық дегенімізде қалай жетеміз оған? Қысқа шағына. Иә, тақуалық деген өте ерекше сипат исламда. Жай айтып отырмыз ғой. Енді исламның бүкіл құлшылықтарын алсаңыз, жалпы намаз, ораза, зекет барлығы адамды кемелдендіре түсу, мінезін тәрбиелеу, жақсы қасиеттерге үйрету. Сосын жаңа айтқандай лааллакум таттақун, Құран Кәрімде сендер тақуалыққа жетерсіңдер деп Алла Тағала үйткен. Шын мәнінде ораза мектебі, оразаның жағы тәнге, оразаның жанға алып келетін мысалы тәрбиелік жағы өте көп. Ал тақуалық дегеніміз сондай сипат. Тіпті тақуалық дегеніміз адам баласы күнәлі істі былай қойғанда күмәнді үстің өзінен тартынуы керек дейді. Сол үшін Абу Хурайра айтады ғой, тақуалық дегеніміз қандай дегенде, сіздер мынандай тікенді жермен жүріп өткенсіздер ма дейді. Иә, жүріп өткенбіз. Тікенді жермен жүріп өткенде қалай жүретін едіңдер? Жалаң аяқ жүрсеңіз, әрбір тікенді басып кетпейін деп абайлап өтесіз, дұрыс па? Аяғыңыз тікен кіріп кетуі мүмкін, тікен кетсе денеңіз жарақаттауы мүмкін. Тақуалық дегеніміз сондай ерекше сақтық көрсету. Тіпті харамды былай қойғанда күмәнді істің өзінен алшақ тұру тақуалық. Сонда тақуалық дегеніміз ерекше, мысалы бұл тақуалық Құдай мен адамның арасында болатын тақуалық бар, адамдар мен адамдардың арасында болатын тақуалық бар. Құдай мен адамның арасында болатын тақуалық шын мәнінде парыздарын бәрін орындап ешбір күнәға жоламау. Ал адамдардың арасында болатын тақуалыққа келсең, өзге адамды тілмен де, сөзімен де, ісімен де ренжітпеу, өзге адамның құқығына кірмеу. Алла разы болсын, пікірлеріңізге көп рахмет. Келгендеріңізге, Алла істеріңізге, отбасыларыңызға береке берсін. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде хабарда қонақта болған дінтанушы, PhD докторы Алау Әділбаев және белгілі ақын Дәулетбек Байтұрсынұлы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Кімде кім Рамазан айында иман келтірген бойда Алланың сауабынан үміт ете отырып ораза ұстаса, оның өткен күнәлері кешіріледі деген. Алла Тағала баршамыздың күнәмізді кешірсін, еліміз қуатты, өміріміз шуақты болып, қиямет күні Раян қақпасынан жәннатқа кіруімізді нәсіп етсін. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.